Бүгін Петропавлда қыс 2017 командалық оқу жиындары бастау алды. Мұнда жергілікті апатты құтқару бригадалары теріскейдің қақаған аяздарында орналу мүмкін төтенше жағдайларда ауыздықтау машықтарын тексерді. 70-тен аса техника мен 250-ге жуық адам жұмылдырылған ауқымды шара барысы келесі бейнематериалда. Бүгін өңірде қыс 2017 республикалық командалық оқу жиындары бастау алды. Құтқарушылардың апатты ауыздықтап зардап шеккендерге көмек көрсету машығын жетілдіретін шараны облыс әкімінің орынбасары Антон Федяев ашты. Сіздерге жүктілген басты міндет төтенше жағдайлардың салдарынан зардап шеккендерге көмек көрсету, азаматтардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету және апатты құтқару жұмыстарын жүргізу. Өңірлік төтенше жағдайлар отрядтарында өз қызметтеріне берік, тәжірибелері мол, жұмыстарын жақсы білетін мамандар еңбек етеді. Бүгінгі оңай емес сынақтан сүрінбей өтетіндеріңізге сенімдімін. Көп кешікпей оқу-жаттығу жұмыстары басталды. Алғашқы апат Володарская көшесіндегі Айгөлек саябағының маңында орын алған. Прошел прорыв теплотрассы. Мұнда жер үсті жылу желісінің құбыры істен шыққан. Одан ыстық су атқылап тұр. Қайнаған судан жақын маңда өтіп бара жатқан бір азамат зардап шеккен. Апат салдарынан 38 абонент жылусыз қалды. Көзді ашып жұмғанша апат орнына жедел жәрдем қызметі жетіп, зардап шеккен азаматқа алғашқы көмек көрсетті. Кейін арнайы техника және апаттық қызмет бригадасы 2 сағат ішінде құбырдағы ақауды тауып, оны қалыпқа келтірді. Жалпы бұл құтқару шараларына 7 бірлік техника мен 23 құтқарушы жұмылдырылды. Қолайсыз ауа райы мен көктайғақтың кесірінен автобус Петропавл омбы тас жолының бойында қар құрсауында қалып қойған. Дәрігерлер зардап шеккен жолаушыларға алғашқы көмек көрсетті. Кейін тиісті техника автобусты қар құрсауынан алып шықты. Ал мына жеңіл автокөліктің жағдайы тіпті ауыр. Жол көлік апатының кесірінен жүргізуші өз темір тұлпарында қысылып қалған. Іске металл кесуші қайшы кірісті. Кейін құтқарушылар зардап шеккен азаматты алып шықты. Қазір оқиға орнында облыстық ішкі істер департаменті қызметкерлері келіп, жедел көлік апатының орын алу себептерін айқындау жұмыстарын жүргізіп жатыр. Онымен қоса мұндай оқиғалардың алдын алу мақсатында арнайы техника тас жолға құм мен тұз себуде. Оқу-жаттығу жұмыстарын жіті бақылап жүрген облыстық төтенше жағдайлар департаментінің басшылығы құтқарушылардың жұмысына оң бағаларын беріп отыр. Біз мынау бүгінгі болып жатқан ауа райын есепке алатын болсақ, бүкіл авариялық құтқару қызметтерінің өзара әрекеттесуі және жедел ден қоюына жақсы деген баға қоямыз. Өте жақсы болу үшін біздегі қазіргі бар құрал жабдықтардың және де техникалардың техникалық сипаттамалары әлі де жетілдіруді қажет етеді. Өңірде өтіп жатқан қыс 2017 оқу-жаттығу жұмыстарына 70-тен аса техника мен 250-ге жуық құтқарушы қатысуда. Шара 2 күнге жалғаспақ. Саят Ермек, Владимир Боровков, муниципалдық телеарна.